Амансыздарма, тікелей эфирде ақпарат сіздермен бірге мен Альбина Әшім және сурдоудармашы Самал Нұрым. Үкімет шағын және орта бизнес белдеуін дамытуда елеулі әлеуетті көріп отыр. Адал азамат, адал еңбек, адал бизнес форумында премьер-министр осылай деді. Олжас Бектеновтың айтуынша, инвестициялық штаб қазірдің өзінде шамамен 45 миллиард ақш долларын құрайтын 90-нан астам жобаны қарап шыққан. Үкімет басшысы бизнестің кадр даярлау ісіне ынтасын артыру қажеттігінде атап өтті. Қазір 9000-нан астам кәсіпорын дуалды оқыту жүйесіне қол ұшын берсе, 518 компания 410 колледжді өз қамқорлығына алған. Бірақ оның өзі аз, деді премьер-министр. Сондай-ақ елімізде отандық тауарлардың және тауар өндірушілердің бірыңғай ашық реестрі әзірленіп жатқан мәлімдет. Бұл бастама жалған тауар өндірушілерді анықтауға мүмкіндік береді. Сол үшін саланы цифрландыру жұмыстары одан әрі жалғасады, деді ол. Наша цель создать экономику, в которой біздің мақсат бизнес өзінің идеяларын жүзеге асыра алатын, кеңейіп, дамып, өз болашағына инвестиция құя алатын экономика жасау. Бұл тұрғыда әр кәсіпкер мемлекеттік органдардың ашықтығына және керек кезде шұғыл әрекет ете алатынына сенімді болуы маңызды. Жаһандық сын-қатерлер мен технологиялық прогресс заманында біз бизнесті қолдау механизмдерін жетілдіріп қана қоймай, ел экономикасын белсенді түрде әртараптандыру керектігін түсінеміз. Все наши идеи сводятся к трем ключевым. Біздің идеяларымыз үш негізгі бөлімнен тұрады. Тұрақтылық, даму, ыңғайлық және объектілік. Бұл біздің басты бағдарымыз. Оған қол жеткізуде бизнестің де, мемлекеттің де мүддесі ескеріледі. Бизнеске мемлекеттік қолдау шаралары, инвестициялық жобалар, жалпы қолайлы бизнес климат құру қажет. Жұмыс тәсіліне түбегейлі өзгеріс енгізіп, боттым-ап моделіне көштік. Яғни өңірлерден келетін ұсыныстарға құлақ асамыз. Бүгінде ел экономикасындағы шағын және орта бизнес үлесі шамамен 37%-ті құрайды. 4 миллионнан астам қазақстандық бизнес саласында жұмыс істейді. Ал Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы шағын және орта бизнес өкілдерін балдық жүйе бойынша бағалауды ұсынып отыр. Ұпайлар неғұрлым жоғары болса, кәсіпорын мемлекеттен соғұрлым көп көмек алады. Форумда 10 мыңнан астам адамнан тұратын 128 өңірлік салалық кеңес құрылғаны да айтылды. Бұдан өзге салық салу жүйесін жеңілдету, онлайн платформалармен жұмыс, инженерлік инфрақұрылым мәселесі де назардан тыс қалмады. Көкшетауда полицейлерге 22 қызметтік көлік берілді. Жаңа темір тұлпарлар тұтастай заманауи құрылғылармен жабдықталған. Ақмола облысына барған сенат депутаттары жергілікті полиция қызметінің материалдық техникалық базасын көрді. Сондай-ақ депутаттар қаладағы мектептердің қауіпсіздік жүйесімен де танысты. Өңірде 75 білім ордасында арнайы қондырғы орнатылған. Онда оқушылар туралы барлық мәлімет бар. Мектепке кіріп шыққандар жайлы ақпарат жүйеде тіркеледі. Бейнебақылау камералары да тәулік бойы жұмыс істейді. Жыл соңына дейін дәл осындай қауіпсіздік жүйесі тағы 20 білім ордасына орнатылмақ. Цифрландыру дамығаннан кейін әрлық өңірлерде, барлық жерлерде бізде әртүрлі бақылау камераларын пайдалану бағдарламалары бар. Соларды таратуын кеңейтіп, пайдалануын кеңейтіп, және де оны құзырлы барлық орталық органдарға бір жүйеде болуы, олардың бір-бірімен ақпарат алмасуы, жедел түрдегі соған әрекет жасау мәселесіндегі сол мәселені көтеретін боламыз. Елімізде әрбір төртінші отбасы бедеулікпен күресіп келеді. Медицина дамығанмен бұл көрсеткіш әлі де азаймай тұр. Статистикаға жүгінсек, қазір 25 мыңға жуық отбасы аңсаған сәби бағдарламасы бойынша мемлекеттен берілетін квотаға кезекте тұр. Сондай-ақ ерлер белсіздігі де белең алып тұр, дейді репродуктолог мамандар. Бұл көрсеткіштің жыл сайын артуының себебі неде, мамандар не дейді? Айдана Қуандыхан тарқатсын. Сандуғаш Тұрысбековаға осыдан 8 жыл бұрын екіншілік бедеулік диагнозы қойылған. Яғни тұңғышын босанғаннан кейін дәрігерлер жатырдың оң жақ түтігі бітеліп қалғанын анықтайды. Жасанды ұрықтандыру арқылы 8 жылдан соң құрсағына сәби бітіп, қазір ұзақ күткен қуанышы Мүсілімді қызықтап отыр. Врачтардың көмегіне жүгініп, мәселені шешсе болады. Отандық медицина саласы шетелдік пен иық тіресіп тұр деп айтсақ та болады. Кесарево сечениенің бір көмегі өтпе қалған жолдардың бәрі ашылған. Содан кейін үшінші қызым дүниеге келді. Ол табиғи жолмен уже
Мамандар әйелдердің бедеулікке шалдығы оның 80%-на түсік жасату себеп дейді. Сондай-ақ соңғы уақытта жатыр түтікшелерінің бітелу диагнозы да жиі кездеседі екен. Десе де бедеулік мәселесіне жалғыз әйел кінәлі емес. Осыған дейін 1-2 жыл бұрын әйелдік бедеулік әрине басымды болған. Қазір теңелді десек те болады. Ол не себепті? Өйткені ер азаматтар қазір көбінесе алдымен қаралғысы келмейді. 40-45% әйел, 30-35% ер, қалғаны екеу қосылған бедеулік. Дертпен күресуге отандық медицина қауқарлы деп отыр мамандар. Қазір дәрігерлер жасанды ұрықтандыру кезінде эмбрионды таңдап беретін эмбриоскоптың көмегіне жүгінеді. Жасанды интеллектке негізделген құрылғы ұрықтың сапасын анықтайды. Генетикалық ауруларды ерте анықтауға мүмкіндік береді. Содан болар елімізге шетелден келіп эко жасатушылар көп дейді мамандар. Бедеулікпен белсіздікке бір ғана отбасы емес, бүкіл әлем алаңдап отыр. Бедеулікпен күресіп қана қоймай, оның алдын алу шараларын күшейту керек. Әсіресе, генетикалық диагностикалау тәсілін кеңінен қолданған дұрыс деген ұсыныс айтар едім. Бедеуліктің факторлары көп. Соның ішінде қант диабеті, семіздік, қан қысымы аурулары дертті асқындырады дейді мамандар. Бұрын аңсаған сәби бағдарламасы бойынша жылына 1000 квота бөлінсе, қазір 7 есеге артқан. Оның 50% сәтті аяқталады дейді дәрігерлер. Айдана Қуантхан, Ерболат Қуаныш, ұлттық арна, Алматы. Биыл Қазақстан халқы ассамблеясының аналар кеңесіне 10 жыл. Осыған орай бірқатар сала мамандары, аналар және әкелер кеңесінің мүшелері елордада бас қосты. Олар бала тәрбиесі, әке мен ананың отбасында рөлі туралы ойларын ортаға салды. Астана қаласы прокуратурасының басқарма бастығы Айжан Аймағанова аналар кеңесінің қоғамдағы мәселелерді шешуге бір кісідей атсалысып жүргеніне тоқталды. Аналар кеңесшісін мүшелері әр қашан қоғамдағы өзекті мәселелерге үн қосып, оны шешуге белсенді қатысуда. Оның ішінде құқықтық тәрбие беру мәселесі де бар. Кейінгі кездері жастар арасындағы құқық бұзушылықтың тіркеп көбеюі байқалады. Зорлық-зомбылық, вандализм, бұзақылық фактілері балаларға қатысты қылмыстардың артуы алаңдатады. Жиын барысында аналар кеңесінің арнайы номинациялары табысталды. Аялы алақан номинациясын ата-анасының қарауынсыз қалған балаларға қамқорлық көрсеткен үшін кеңестің Шығыс Қазақстан облысындағы төрағасы иеленді. Ал ел үміті номинациясы Жетісу облыстық аналар кеңесінің төрағасына берілді. Ел бойынша кеңеске 18 000 ана мүше. Жалғастырайық, биыл халық жазушысы Әбдіжәміл Нұрпейісовтің туғанына 100 жыл. Қазақ әдебиетінің ұстазы атанған қаламгердің ғасырлық мерейтойы бүгін туған жері Арал ауданында атап өтіліп жатыр. Өңірдегі тілшіміз Әділбек Серікұлы тағылымды шарадан тікелей эфирге қосылуға әзір. Кеш шарық, Әділбек, жазушының шығармашылығы мен мұрасынан тың дүниелер айтылды ма? Теңіз өлкенің топырағында туып өскен Әбдіжәміл Нұрпейісов қазақ әдебиетінде ғана емес, әлем жазушылары мойындаған қарымды қаламгер. Бір ғана қан мен тер трилогиясы 30-дан аса тілге аударылып, әлем әдебиетшілері жоғары бағасын берген. Оның сүйікті шығармаларының жиынтығы бір ғасырдың белесін бейнелейді. Аралдың аңыз тұлғасын жаңа қырынан ашу мақсатында ауданда алғаш рет халықаралық сурет симпозиумы ұйымдастырылды. Оған 20-ға жуық отандық және шетелдік қылғалам шеберлері теңіз бен жазушының өмірінен сыр шертетін сырлы бояумен салынған портреттерді көрермен назарына ұсынды. Теңіздің кемесі, шөлдің кемесі екеуі де енді как кеме ретінде манағы сондай. Бірақ деген бір үміт екі мана қамбақ домалап кетіп барады. Енді скор болда бір жаңалыға келе жатырған сияқты алып домалатып қасынан өтіп барады. Артынша өзі теңіз келетін дейді. Бәрі де қайта оралады, түбі қайтып оралады, бәрі арал деген. Ғасырлық мерейтой аясында Әбдіжәміл Нұрпейісовтің көзі тірісінде бой көтерген соңғы парыз мемориалды ескерткішінде аудан өнерпаздары қан мен тер трилогиясынан көрініс қойып, жазушының әдебиет үйі тың дүниелермен толықты. Сондай ақ жазба ақындар мүшәйрасы ұйымдастырылып, халық жазушысының есімі ардақталды. Студия. Рахмет, Әділбек. Әзірге осы, қорытынды ақпарат 20:00-де.